Бүгін бізде геометрия сабағы. Бүгін сабағымызды бастамасы үшін балалар экранға назар аударайық. Мына суретте балалар қараңыздар. Сіздің ойыңызша қызыл сары шеңберлердің қайсысы үлкен? Қалай ойлайсыздар? А? Екіншісі дейді, а? Оңдағы жерде соңғы. Қазіргі қатарындағы балалар бар. Екеуі өте жас. Өте екеуі тең. Бұл шеңберлерді сыртты ішіндегі үлкен болғанмен ішіндегі қызғылт сары шеңберлеріміз қандай болады? Бірдей болады. Өте жақсы. Бұл балалар бүгінгі сабағымызға кіріспе. Енді балалар келесі жауызша журнал айдар. Бүгін сабаққа кіріспес түрін мына сұрақтарға жауап берейік. Бұрыш бесек трисасы бойындағы әрбір нүкте қалай орналасады? Бірінші бұрышынан қабырғасынан төбесінен бірдей қашықтықта. Қане, айтамыз бала. Кім айтады? Кім айтады? Қалай ойлайсыздар? Бұрышынан ба, қабырғасынан ба, төбесінен ба? Қабырғасынан. Себебі бесек триса бұрыштың несінде жүреді? Қалай жүреді бесек триса? Қалай жүргіземіз? Бесек триса берілген үш бұрыштың несін бұрышын тең шегеулік екіге бөледі. Бұрыш бесек тресасын бойындағы әрбір нүкте қабырғасынан қандай қашықта жатады екен? Бірдей қашықта. Тамаша. Кез келген үш бұрышқа іштей келіп қана неше шеңбер су бар? Біреу ма? Екеу ма? Үшеу ма? Біреу. Өте жақсы көрі. Біреу. Қазір сонымен жұмыс жасайтын боламыз. Олай болатын балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, балалар тақырыбы үш бұрыштарды шешу. Бүгінгі күннің жақсы жазауыңыздар дәптерлеріңізге 22-сі, 0-2-сі, 22-сі жазамыз. 9-да 1, 3, 9 шеңберге іштей және сырттай сылған үш бұрыштардың аудандарын пайдаланып, шеңбердің радиусын табу, формуларын білу және оны қолдану. Екінші, осы оқу мақсатына сәйкес бүгінгі сабағымыздың мақсаты шеңберге сырттай сылған үш бұрыштың ауданын табу формуласын есепке шығаруға қолдану, үш бұрышқа іштей сылған шеңбер радиусын табу формуласын есепке шығаруда қолдану. Бүгінгі сабағымыздың басты мақсаты балалар осы. Екінші, бағалау критерийі. Бұл деген сөз балалар, біз бүгінгі жасаған практикалық жұмысымызда үш бұрышқа іштей сырттай сылған шеңбер радиусының ауданына қатысты формуланы білеміз. Формуланы есепке шығаруда қолдана аламыз. Міне, бүгінгі сабақтың бағалау критерийі осындай. Келесі, олай болатын болса, келесі тақта экранына назар аударайық. Мына жерде бірнеше үш бұрыштар берілген және адасқан формулалар берілген. Осы формулаларды сәйкестендіріп істеуіміз керек, табуымыз керек. Ал жақсы, кімде қандай, қалай ойлайсыздар? Әрбір үш бұрышқа сәйкес формулаларының адасып кеткен, соның тиісті несін қоюымыз керек, орнын табуымыз керек. Ал жақсы, қане тақтаға кім? Қалай ойлайсыздар? Бірінші үш бұрышқа сәйкес формула, екі қабырғасы және олардың арасындағы бұрыш белгілі болса, алдан қалай табар едік? Кім табады бала? Қай формула деп ойлайсыңдар? Кімде қандай? Дәне? Иә, дәне? Қайсы? Келеғой? Жоқ, екі қабырға және келеғой. Арайдым. Табамыз қай формуланы жазуға тиіс? Осы бірінші суреттегі ағысы үш бұрыштың екі қабырғасы мен оның арасындағы бұрыш берілген. Қай формула өте жақсы? Соны бүйтіп штрихтап кетіп соған әкелеғой. Соны. Сіз айтып қорықпасыз. Сөйттай тоқта. Ал, сызылды ма? Сәйер. Дұрыста, мен бүйтіп сауайын, сен сызғанында міне. Берілген, үш бұрышы берілген.
Балалар, барлық қабырғалары белгілі бойынша, үш бұрыштан қандай формула мен табамыз? Қандай формула? Аяғыз, қандай формула? Қалай деп ойлайсыңдар? Қайсы? Мынаның рақ, егер үш қабырғасы белгілі болатын болса. Герон деген естідіңдер ме? Үш қабырғасы белгілі болатын болса, біз қай формуланы қолданамыз? Если была бы ты просто по комедии, да? Мне на формула не появилась. Ну что, какие все снимают? Вы же видели, а вот что делают там, мы спишь прошли не веры, хабрагалары, а вот что делают там, жарты перемены, жарты перемены, жалко перемены, да есть люс. И что прошли бабы хабрагалары, косту косуема, да устал жарты косту вот там, жарты перемены, да есть люс, что еще хабрагалы косу веки, гулимс. Но үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі болған жағдайда, үш бұрыштың ауданын табу біле төменгі жағында жарты периметрді қалай табамыз? Сол формуласы бәрі беріліп тұр төменде. Жақсы, бұны тағы да таптық. Келесі, нау қандай үш бұрыш балар? Тік бұрыш, үш бұрыш. Бұл тік бұрыш, үш бұрыштың ауданын қалай табамыз? Неге? Бізде деген мына бұдеп отырғанымыз бізде биіктік болады. Олай болатын болса, бұл бейіттік А қабанға түсірілген. Сондықтан да А көбейтілген H, A деп тік бұрышты, үш бұрышты аудан. Мына формула арқылы естуге болады балалар? Табуға болады. Енді мынаны қараңыздар. Мына үш бұрыштар. Қараңыз. Әр қабырғалы үш бұрыш берілген. S, M бейіттік түсірілген. Бұл үш бұрыштың ауданын қай формула бойынша табуға болады? Сен, да? Өте жас. Мынаулар үш бұрыштың ауданын табатын формула, да? Бұл да қате емес. Дұрыс қой, да? Жаңа кімнің бөлімнің айтқаны. Жақсы, қосымша айтып отырмыз. Келесі, енді бізде бүгінгі сабағымызға сәйкес қалып отыр. Мына жерде екі үш бұрышқа іштей сосын аяулы сырттай. Жақсы, мына бірінші үш бұрышқа іштей. Ол кезде оның формуласы қайсы болады? Бір бөлімнен екі бос. Жоқ, аудан емес. Радиус құрауым керек іштей сылған. Ағысын бөлімен көрсетті. Қарай ғасықтай. Қайсы? Нау ма? Жоқ. Балар, іштей болатын болса, нау, кішкентай ер іштей. Онда кішкентай ер деп отқанымыз, үш бұрышқа іштей сылған шеңберлердің радиусы. Көріп отырсыздар ма, балар? Үш бұрышқа біле бисектрисалар жүргіземіз. Көріп отырсыздар ма? Ағысы төбесін тең екіге бөліп отыр ғой. Сол бисектер сан қиысының нүктесі шеңберге іштей сылған шеңбер несі болады? Центрі болар. Олай болса, бұл үш бұрышқа іштей сылған шеңбердің радиусы мына формула арқылы естеріңізге сақтап алыңыздар. Қазір осы формулалардың барлығын есеп шығармада қолданатын боламыз. Келесі, мынау үш бұрышқа шеңбер қалай сылған? Сырттай. Сырттай сыру үшін үш бұрыштың әрбір қабырғасына перпендикуляр тұрғызамыз. Орта. Сол орта перпендикулярдың қиысы нүктесі үш бұрышқа сырттай сылған шеңбердің несі болады? Нүктесі болады. Иә, қиысы центрі болады. Екінші, бұны табу үшін қай формула менімен қосып отырсыздар? Дұрыс. Р деп отырған үлкен ермен үш бұрышқа сырттай сылған шеңбердің несі табу керек екен? Мына жерде бәрі нақты көрініп тұрған. Сонымен біз өткен сабағымызды түгел қайталап, бүгінгі практикалық жұмысымызға қажетті материалдарды қайталап өттік. Келісеміз ба? Иә. Жақсы. Енді бүгінгі сабаққа бірінші топтық жұмыс беремін балалар. Үш топқа отырған хаталар бойынша бөліне қойылса балалар, бірінші топ, бірінші екінші қатарға топты салынса, үшінші, екінші топ, бірінші таптарға кімге азартына келіп қосыла қойыңыздар. Сіздер мына үшінші топқа келіп бірге қоясыздар. Тапсырма. Тақтада отыр балалар. Бірінші топ, бірінші қатар, үш бұрышқа іштей сылған шеңбердің центрін саласыздар. Екінші топ, үш бұрышқа сырттай сылған шеңбер. Одан кейінгі міне. Бізге әр қабырғалы үш бұрыш, сосын тік бұрыш, үш бұрыш берілген. Thank you.
қандай іш бұрышты? Құндилдарысы тік бұрышы. Әр қабырғасын ұлдасы қауыңызда бірінші қайсы қабырғасы? Е? Жол ала басаңда болады да? Екіншісін тауы ол, дұрыс солай. Өте жақсы. Өте жақсы. Сосын. Енді? Қалай бағалайсың? Бір екінші топты. Жақсы. Жақсы ма? Нормально дейді, өте жақсы. Өте, рахмет. Үшінші топ, екінші топтың жұмысын жақсы деп бағалап отыр. Бірінші топ, үшінші жұмыстың жұмыстарын орташа деп бағалап отыр. Бірінші топтың бағасын сіздерге бағалар. Қалай бағаладыңыздар? Шақасып кеткен дедік та, сылған сұрттай, іштей сылған шеңберді сентірін салу үшін не салу керек? Иә, мана дұрыс айтты, түзетті, беске перестан істеу керек, жүргізу керек. Жақсы. Өте жақсы. Балалар, олай болса қазір жұптық жұмыс жасайды. Мына жұптасып, бір жұп, іштей сұрттайды өздеріңіз бөліп ала қоясыздар. Кім іштейді, кім сұрттайдың радиусын табады, соны өздеріңіз келісі бөліп алып, өз ара жұптасы бесеп шығарып, жұмыстарыңызды тексересіздер. Жұптасы.
Рефлексия қолданайық.
Бүгінгі сабақта не үйрендіңдер, не білдіңдер, мені қолдана алдыңдар, кім айтады? Бірінші, не білдіңдер?